президент тапсырмасына сай шілде айының басында құрылған мобильді бригадалар жұмысы нәтижесін беріп жатыр. Мәселен, Елордадағы нөмірі 2-ші емханада 45 мың тұрғынға 8 мобильді бригада көмек көрсетеді. Тұрғындар жеке бас қауіпсіздік үшін емханаға сабылмай, қашықтан кеңес алып, ем қабылдайды. Дәрігерлер науқастың үйіне барып денсаулығын бақылап, қажет деп тапса, ауруханаға жатқызады. Әр учаскелік дәрігер өзінде қанша науқас бар екенін, күнделікті жаңадан науқас мысалы алса тізімге, сол науқасын тізімін біздің жаңа провизорлық бөлімдегі мобильдік топқа беріп отырады. Бұрын соңды болмады осы? Бұрын соңды болған жоқ. Бұл 5-ші шілдеден бастап осы мобильдік топтар құрыла бастады бізде. Пневмониямен ауырған науқастарға CEF-3 мысалға және де азитромицин береміз. Бұл тегін емханадан бөлінетін дәрі болып табылады.